осы сүннет бойынша адал ем тақырыбында ойымен бөлісіп, және де біздің сұрақтарымызға жауап беретін тұшымды ойларын, ой пікірлерін айтатын бүгінгі біздің қонағымызбен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің қонағымыз ең бірінші өзін әрқашан қарапайым мұсылман деп таныстыратын Бижан бауырымыз, Бижан Мұратұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Жалпы сізді біз өзіңіз айтқандай қарапайым мұсылман ретінде білеміз, бірақ сонда да сіз бәрібір бір ғылымның, бір саланың маманысыз. Сіздің салаңыз бізге таныс, сіз медицина саласының қызметкерісіз, медицина саласының маманысыз, реабилитологсыз. Бірақ соңғы уақытта сіз мынау Әл-Хиджама деген бір орталық ашып, Хаджам деп өзіңізді таныстырып, Кетмен деп өзіңізді таныстырып, осындай бір жұмыстар атқарып жүрсіз. Алла жасап жүрген істеріңізге береке берсін деп тілей отырып, жалпы сіздің жетістіктеріңізді айта кеткім келіп отыр. Мынау біздің еліміздің мақтаныштары болған Астана Арланс командасында жұмыс жасадыңыз. Сол жерде жаңағы сол кісілермен бірге қоян қолтық жұмыс жасап, солардың жарақат алғандар болса аяққа тұрып кетулеріне бірінші алланың көмегімен сіз көп көмектескеніңізді біз білеміз. Және ғылыми, ұлттық ғылыми орталықта, медицина орталығында, ұлттық олимпиада комитетінде медициналық ғылыми топ мүшесі болғаныңызды, Рио олимпиадасында Азия ойындарының қатысушы, Инчон Азия ойындарының қатысушы екенімізді біз білеміз. Жалпы көрермендеріңізге сіздің медицина орталығыңыз қызықты болып отыр, осыған қысқаша тоқталып өтсеңіз. Иә, рахмет. Айеке, осылай шақырып, біздің еліміздің діни басқарманың шаңырағына келіп, осылай шақырып, осы жерде сұхбат беру бізге бір мәртебе, бұны жоғары бағалаймын. Ал енді осы 2016-тан бастап, мынау Рио олимпиадасы деп жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, сол олимпиададан кейін сол үлкен жарыстарда бір байқағанымыз, біз ойлаймыз, ол кейде бір хадис естісек, бір пайғамбарымыздың айтқан сөздерін естісек, саллаллаху алейхи уассалам, ол кісіге естіп қана қойып, сол жерде әсерленіп, бірақ кейін амалға асырмай қоятын бір өзіміздің нелеріміз бар да, кемшіліктеріміз бар. Ал енді сол амалдарды діннен хабары жоқ, мысалға бір дамыған елдердің бір азаматтарының істеп жүргенін көргенде біз таңғаламыз да, кейіннен барып, ол біздің сүннет қой деген секілді ой келеді. Дәл осы секілді хижамада жаңа олимпиадаға барған небір олимпиада чемпиондары, небір мықты өзін тұлға ретінде қалыптастырған адамдардың хижаманы кәдімгідей тұрақты түрде жасап тұрғанын көргенде бүйтіп кәдімгідей ой жүгіртесің, біз өзі қайда жүрміз, қайда қарап жүрік, өзімізде бар нәрсені бағаламай неғып жүрік деген секілді. Содан кейін олимпиададан кейін елге келгеннен кейін сондай бір ниет болды, осы хижаманы дұрыс жасайтын, дұрыс насихаттайтын бір орын ашу. Сол алғашқы ол кезде Ержан Қажы Малғажылы хазіретіміз тұғын, сол кісінің уақытында мынау Әзірет Сұлтан мешітінде бірінші қабатында толық құжаттарын рәсімдеп болып, бір кабинет ретінде Әл-Хижама кабинеті қылып ашқан болатын 2016-та. Содан бері ол кабинет екі кабинет болды, одан үш кабинет болды деген, одан кейін өзінің кішігірім клиникалық несіне келдік, ерлер бөлімі, әйелдер бөлімі болды. Қазіргі таңда қазір сол Әзірет Сұлтан мешітінде бар, және Нұр Астана мешітінде бар, осы екі жердеміз. Былай қысқаша айтқанда, сол жерде жаңағы сүйікті пайғамбарымыздың сүндеттерін істейміз. Жаңағы ер адамдарды сүндеттеу, хижама деген секілді. Сүндеттеу амалмен жасайсыздар. Иә, балаларды. Одан бөлек осы әдістерді біз оқытамыз. Тек қана емдеу емес, оқыту да орталық. Иә, яғни білім алғаннан кейін ол білімді оның зекеті бөлісу деп есептейміз. Иә, себебі біз бұл дүниені шетелде оқыдық қой. Шетелде оқығаннан кейін қазіргі таңның өзінде де мен әлі күнге дейін өзім былай толип дейді ғой, білім ізденуші. Мен қазіргі таңда мынау Англияда хижама академиясы бар. Англияда хижама академиясы бар. Бирмингем деген қаласында мен сол жерде онлайн 6 айлық несінде оқып жатырмын. Енді жалпы бүгінгі бәке тақырыбымыз сүннет бойынша ем, адал ем мақсатында алып отырмыз ғой.
Sünnet boyunca yem degeniniz жаңасына отырганыз пижамаңыз бар. Мынау 2020 жылғы әлемдік пандемия карантин режимінде барлығы өмір сүріп бастағаннан бері жалпы осы салаға адамдар көп бет бұрып бағыт бұрғанын қараймыз. Мысалы мынау қара зере бар, черный тимен деп айтамыз ғой. Қыстал хинди бар. Осылардың барлығын адамдар көбірек пайдалана бастады. Бірақ мен өзім мысалы медицина саласының мамандары бар, өзіңіз сияқты достарымыз, таныстарымыз, туыстарымыз бар, тіпті медицина саласында оқыған, сол салада қызмет жасайтын, сол салада оқып зейнетке шыққан ағаларымыз, апаларымыз бар дегендей. Осы кісілердің кейде пікірлескен кезде бұл сүннет бойынша ем туралы айтсаңыз, немесе сол бағыттағы пікірлері дұрыс емес кейбіреулерінің. Ол жаңағы хиджама қан алдыруды, одан кейін жаңағы қыстал хинди пайдалануды, қара зерені бірінен кейін бірін ішуді, мысалы ол жаңағы дұрыс әсер бермеуі мүмкін, кері әсер беруі мүмкін, неге оны қарамайсыңдар? Адамның қан алдыру бұл зиян ғой деген сияқты қисықтар бар. Осыған сіздің көзқарасыңыз қалай? Осыларды есептей отырып ашқан шығарсыз орталық деп ойлаймын. Иә, әлбетте, алла разы болсын. Мынау енді өзіңіз айтып кеткен қазір бізде хит болып отқан бұл бірінші кезекте хит болғанда оның хит болатында жөні бар. Қара зере. Қара зере біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистері. Көптеген хадис. Мысалға өлімнің мысалға хистал хинди болсын, жаңағы біздегі сарымсақ болсын, бал болсын, барлығын алып қарайтын болсақ, бір қара зере туралы көптеген хадис келген де. Салыстырмалы түрде, яғни көп жерде айтылған екен осы. Яғни бұл қара зере бұл 3000 жыл бұрын белгілі болса, осы 1950-ден бер қарай мыңнан аса зерттеулер жүргізген. Бізді емес, шығыс емес, батыс ғалымдар, әсіресе Америка, Европа елдерінде осыған байланысты. Және зерттеулер қара зереге байланысты. Және оның қазіргі таңда мынау жазылмайды деген СПИД рак ауруларына да белгілі бір соның основасында алып емдер жүргізіліп жатыр. Әсіресе мынау қазір бізде көп мынау қазақта не бар ғой, асқазанның рагы. Қазақ оны қылтамақ деп солай жаңағы ешқандай су да өте алмай қалатын сондай бір дәлел. Сондай жағдайларда қара зеренің майын ішу арқылы емдер жасалынып жатқан жағдай. Мен сондай бір кісіні білемін. Мен бір неміс кісінің жаңағы үйіне барып емдім істейтінім бар еді. Сонда ол кісі маған айтты, сіз маған мынау сапасы жақсы қара зерені тауып бере аласыз ба деп. Мен айттым, оны қайтесіз сіз, оны қайдан білесіз деген сияқты. Ол кісі айтты, менің достарым бар еді, солар Дубайдан сондай не май алып кетті, сондай секілді май маған тауып бере аласыз ба деген сияқты. Осы менің дертіме сол 100% дерт жаңағыдай шифа болады екен деген секілді сондай бір жақсы лебіздерін айтты да. Бүйтіп қарасаң діннен алыс адам, бірақ хижама жасатады, қара зерені сұрап тұр. Осы хижама туралы айтыңызшы, қан алдыру туралы. Енді қараңызшы, адамдар маңдайынан алдырып жатады. Кейбір жаңағы спортшыларды білеміз мысалы, сол азаматтардың маңдайынан, арқасынан, иығынан көріп қаламыз. Тіпті кейбіреулер балтырынан алдырып жатады. Бұған жалпы медицина қалай, қандай көзқарас танытады? Жалпы енді біз енді медицина медколледжінде академиясын оқыдық қой, бірақ біз бір нәрсені түсінуіміз керек, ол жақта бізді бұндай нәрсемен үйретпейді, яғни альтернативті медицина жоқ. Сол себептен де ол жерде бір жақты көзқарас қалыптасады, бір жақты көзқарас. Яғни адамдар көп жағдайда өзі білмейтін нәрсе туралы көбінесе анандай сәл тағы да бір шошитын кадрлар көрген кезде негативті пікір айтуы қалыпты. Білетін нәрсесінің құлы, білмейтін нәрсесінің дұшпаны ғой адам. Иә, сондай болып қалады да. Сондықтан ол енді біздің әріптестер олар. Енді олар айтады ғой жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды анау Табукте таспен ұрған кезде кім айтады ғой, Жәбірейіл алейхиссалам, айтшы мен анау таудың періштелерін әкеліп қойдыра салайын үстіне дейді. Жоқ, олар білмегендіктен істеп тұр ғой, олар білмейді ғой, білмейді тұр ғой дейді да. Олар хиджаманың қадір қасиетін білмейді ғой дегіңіз келеді ғой. Иә, олар да соны толыққанда
Bilmey tur da kördü, jetpey tur ma deyip oylaym da. Bırak olar da jaña dälildip aytat, ana adamnın terisinin astında mayda kan tamırlar boladı. Osılar jırtılıp ketuwi mümkün. Osılardan adam kan çıkkan kezde deyip jaña. Bul endi ikinci mesele. Bul endi ikinci mesele. Sebebi biz kay närse bolsa da, misal qarañız. Tamaq şu. Mısalı, mana suudu men jay içim. Bul qarapayım su içim bolat men. Al eğer ben bunu sünnetke sayğıp içsem, bu bana şifa boladı. Yani bismillahını aytıp, şükürünü aytıp, demalıp, yani bir ırttap demalıp, iki ırttap demalıp, üç ırttap demalsam, bu bir jağından savaptı sünnet boladı, ikinci jağından mağın şifa boladı. Dəl sol sekildi, her bir nərse. Mesela, bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, qarapayım adamlar sekildi tamak jegen. Tamak jew, ya, jalpılay tamak jew, ya, ol, sünnet emes. Bırak Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sıyakta tamak jew, ayakta bögüp, mesela oñ ayakta bögüp tizene, oñ ayak, sol ayaktın üstüne oturup degen sekilçe, jäne jerde jew, stolda emes degen sekilçe. Soñın bärin adem saktasak, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetin orındağın bolup tabılamız da. Däl sol sekilde hijama da. Mesela hijamanı qalay jasalat hijama özü? Kazir men aytıp tüsündireyin de. Mesela hijamanı Kıtayda jasaydı. Оңтүстік Кореяда жасайды, Жапонияда жасайды, Европа елдерінде жасайды. Бірақ оның барлығы сүннет деген сөз емес қой. Бірақ алсаң хижама. Енді хижаманы сүннетке сай қылып жасау керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қалай жасатты? Анас ибн Маликтен жеткен хадиске сүйенсек, ол хадисте былай дейді. Анас ибн Маликке сүйікті пайғамбарымыз айтты. Абу Тайбаны шақыр деді хижама жасауға. Абу Тайба деген кісі ол жерде хижама жасайтын кісі болған да. Сон алдыра пайғамбарымыздың бижаны болған ғой. Солай десе болаңшар. Сонда Әбу Тайбаны келеді да, сонда сұрайды. Қанша уақыттан бері айналысасың? Тәжірибең қандай, білімің қандай деген секілді сол мағынадағы сұрақтар қойылады. Иә. Пайғамбарымыздың. Содан кейін бар білгеннен кейін ақын қанша деп сұрады дейді. Ол кісі Әбу Тайба айтты дейді, 300 деді дейді. 300 шамамен бір 12 кило бидайдың өлшемі. Содан Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям оны 200 сотқа түсірді дейді. Саудаласты яғни. Иә, саудаласты. Сондықтан ол қалыпты жағдай. 2 сотқа түсірді да хижама жасатты және ақысын беруді айтты дейді. Әбу Тайбаның маңдай терісі кеппей тұрып ақысын беруді айтты дейді. Және Әбу Тайба ол кезде құл еді дейді. Сол себептен Әбу Тайбаның иесіне айтты дейді. Әбу Тайбаға жеңілдік жасаңдар деді дейді. Себебі Әбу Тайба бір табыс тапса оның белгілі бір мөлшерін иесі алатын болған. Сол хадиске сүйенетін болсақ Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сұрады маманы. Бамансың ба деген сияқты. Тәжірибелісің ба деген секілді. Яғни хижаманы кез келген адам жасады болмайды. Иә, хижаманың өзінің білімі ол мысалға жалпы медицинаны оқыған дәрігер болады да, сол кардиологияның бөлігі оқиды, неврологияның бөлігі оқиды деген секілді. Мысалға жалпы медицинаны оқыған адам барып жүрек операция істеп кетпеген секілді, қарапайым кез келген адам хижаманы оны оқымай тұрып, оны меңгермей тұрып ол істетіп істеп кету ол дұрыс емес. Себебі хижамада 200-ден астам нүкте бар. Яғни маман істеу керек. Әлбетте, әлбетте. Маман жасау керек. Әлбетте. Мысалы хижама деген қандай? Мысалы хижама біздің ағзамызда бар жоғы 5-5,5 литр қан бар. Енді әркімнің жаңағы біреу дәу болуы мүмкін, біреу сәл арық болуы мүмкін. Иә, денесіне байланысты. Енді қараңыз, сол қанның тек жартысы ғана артерия венада айналымда жүрген, жұмыс істейтін қандар. Қалған бөлігі бұлар резервте, яғни бізде периферия деген жүйе болады, яғни олар резервте. Яғни бұл бауырда, көк бауырда, ет пен терінің арасында 1 литрге жуығы. Бұлар тек қана бізде бір оқыс жағдайлар болып қалса, мысалға айталық, жол апаты болып қалды. Немесе әйелдер бала тууға кезінде көп мөлшерде қан жоғалтып қоюы ықтимал. Сол кезде адам бірден өліп қалмайды. 2 литрге жуық қан жоғалтқан адам бірден өлмейді. Себебі резерв кеп тұрады. Резервте қан кеп тұрады, кеп тұрады. Одан кейін барып адам жаңағыдай не қылуы мүмкін да. Ал енді соған дейін резервтегі қан көмек келген секілді басқа уақытта, басқа экстренный емес жағдайда бұл қан демалады ғой былай қысқасы. Бірақ уақыт өте ескіреді. Мен өзім көп болған бір жағдайды айтайын сізге. Иә. Еліміздің батыс аймағында қызмет атқарған кезде мынау теріс ағымдағы балалар деп айтамыз ғой, теріс ағымға өкінішке орай ерген өзіміздің қаракөз қандастарымызды көрдім. Бір үйде кешкі уақытта жиналып алған, сөйтіп екеуі бір-біріне хижама жасап жатыр. Арқасынан бір 7-8 жерден, балтырынан және де
маңдайынан қан алып отыр. Сөйтіп 5 литрлік баклашканы кесіп тастап, соны құшақтап отыр бір-біріне. Бетіп жаңағы қандарын ағызып отыр. Оны көрсеңіз қорқынышты жағдай. Сендер хижам алласыңдар ма десем, біз алып үйрендік, арқамыздан алдық, енді маңдайымыздан алып жатыр дейді де. Бұлай сетсеңіз қорқынышты. Жаңағы ана медик мамандардың, медицина саласының мамандардың айтуында бір не бар сияқты, күші бар сияқты, андайды көрсе, кез келген адам айтады ғой, мынау қандай ақылды адамның шаруасы деп. Әлбетте, мысалға дәл сол жағдай. Мысалға қарапайым үйде жаңағы екі жігіт бір-бірінің жүрегін ашып, жүрегін не қылып басса, кеудесін ашып десе. Мысалға делік та, мысалға. Сөйтіп екеуі бір-бірін айтса, сендер не істеп жатсың десе, біз кардиолог секілді жүрек операциясы істеп жатырмыз десе, сырттан көрген адам әлбетте шошиды. Себебі екеуі де маман емес та. Екеуі де бір-біріне қардап шектіреді. Бәке, жаңа сізді таныстырған кезде хажжам дедік қой енді. Хижаманың маман екеніңізді білдік. Бірақ кетмен деп жазыпсыз. Осыны бір кісілер де сұрап жатыр. Мен де қызығып тұрмын. Кетмен деген не бұл? Жалпы бұл карате сияқты бірдеңке ма? Жоқ, бұл кәдімгі мынау біздің елде бұл мамандық иелері өте аз. Бұл кетмен деген арнайы мынау жекпе-жек спорттары болады, мысалы бокс, қазір біз UFC-ді жақсы көретін болып кеттік те, мысалға Хабиб бар, басқа. Сол енді сол жігіттер мынау шаршы алаңда жүріп жекпе-жекте жарақаттар алады, жаңағы қабағы жыртылады, мұрны сынады деген секілді. Сол кезде жарыстың ережелері бойынша егер қан тоқтамайтын болса, жарыс сол жерде тоқтатылады. Бұл жеңілдігі саналады. Иә, жеңілдік болған. Ал енді кетмен деген маман сол жарыстың бұрышында тұрады. Сізде 40 секунд уақыт бар ананың қанын тоқтатып, ананың жекпе-жекке шығуына жағдай жасауға. Ол өте аз уақытта үлкен жұмыс істеудің қабілеттілігі. Бұл мынау Америка елдерінде кэтмен деген мынау бөлек мамандық. Біз қан тоқтатқыш қой яғни. Ол жерде қан тоқтатады. Сынған жері болса сәл турлап жібереді деген секілді. Мысалға себебі жақтар көп сынады. Деген сияқты. Қабағы жыртылады. Мысалға бізде Риода Данияр бауырымыздың. Мынау мысалға біз көріп тұрған тері ғана деп ойлаймыз деп кенде, тері астында ет, мынау беттің ұнда бұлшық еттері. Ар жағында сүйек қой. Данияр бауырымызда үшеуі де жыртылып кеткен. Сүйекке дейін. Бір жігіттер айтуы мүмкін, олар алғашқы раундта неге ол қашып бокстасы деген сияқты. Себебі ана жерге кішігірім бір жұдырық тиіп кетсе, оған қан тоқтамайтыны сөзсіз еді. Сол себептен алғашқы екі раундта оның қабағын дайындап біз финалға шыққан кезде. Содан кейін барып ол екі раунд қабағын сақтап очко жинады. Үшінші раундта сотын айттық. Болды енді бас енді өзбекті ұрды дедік. Солай. Жақсы, жалпы Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламнан келген мынандай бір хадис бар ғой, бес нәрсе келмей тұрғанда бес нәрсенің қадірін біліңдер деген. Осының қатарында ең бастыларының бірі бұл денсаулық. Денсаулықты сақтау бұл әрбірімізге берілген аманат. Алла тағала тарапынан берілген бізге аманат. Осы денсаулық сақтаудың түрлі амалдарын қарастыратынымыз бұл айдан анық, бесенеден белгілі бәрімізге. Біреуіміз жаңағы халық еміне жүгінеміз, біреуіміз шынайы медицинаға жүгінеміз, біреуіміз шығыс медицинасына жүгінеміз. Біреуіміз тағы басқа, біреуіміз балгерге, сәуегеге барамыз дегендей. Бірақ медицина деген кезде ойымызға Ибн Синаның келетіні. Бұл айдан анық. Ибн Синаның жазып кеткен том кітаптарын бүгінгі күнде қарт құрлық аталған Еуропа енді оқытып жатқанында да көзіміз жетіп отыр. Ибн Сина оны қашан 6 ғасырда, исламның 6 ғасырында, орта ғасырда жазып кеткен оның барлығын. Осы емдермен қатар жаңағы мынау шығыс емдері, оның ішіндегі жаңағы хиджама, оның ішіндегі жаңағы сүннет бойынша ем, оның ішіндегі жаңағы қисталхинди, қара зере, осының бәрін айтып жатырмыз ғой. Қара зере деген кезде адамдар барлығын алып шеберу деген ой емес. Мысалы 20-шы жылы көп бізден ҚМДВ халал белгісімен осы сертификатты алған мекемелердің ішінде БАД өнімдері деп біз атаймыз өзіміз. Осылардың ішінде осы қара зере мен қисталхинди мен айналысатын мекемелер көптеп кездеседі. Ол мысалы өзі де табиғи нәрсе. Өзі де адал нәрсе.
Peygamberin hadisinde gelgen dünya. Oğan nege halal sertifikatını beru kerek boldu degen zangdı suraktın tuğundağı aydan anık. Osu kezde biz aytamız ya sonun jana maydı kaydan alat, maydı kalay şağırat, kalay öngdeydi. Jana de mınav kapsula kapsulağa beru atır o kazır. So kapsulası neden jasalan? Özün tek tek tespa, januar tek tespa. Osun barlığın biz arnayı zertkanalardan ötkizip, arnayı jağağı laboratorial kordundasın alğandan kiyin bar boğan halal sertifikatını beremiz. Bu yerde halal sertifikat ol ışındegi qara zerek emes, arine sırtındağı jağağı kapsulağa berli. Osun kibir adım bir tüsünbey olat. Osun da men körümünderge ayta ketkin gelgen. Endi jalpı mınağın aytıngızsa şığıs emderi men qazirgi medicinanın emderin ekeu bir-birin tolıktırışı mı, ekeu bir-birine kere qar mı? Жалпы егер мынан қараңызша, айталып, айеке екеуміз де жігіт болған. Иә. Көлік айдаған жақсы көреміз. Иә. Ол көліктің жақсы болғанын жақсы көреміз таңда. Иә. Ол жүрік болғанын жақсы көреміз. Иә. Сенім болған жақсы. Сенімді алыс сапарлар шапта, кей кезде қасымызға достарымызды болса да мінгізіп алып, шапқанды жақсы көреміз деген сияқты. Яғни фильмді күшті, былай айтқанда аттық күші көп болса деген ой. Иә. Және сонымен қоса біз не жақсы көреміз? Оның шығындары аз болса дейміз. Иә. Yeah. Дейді. Аз бензин жейтін деген секілді ғой. Енді осы қарасаңыз, бұл көлік. Қарапайым көлік. Осы көліктің мысалында түсіндіңізші. Енді Аллах Тағала мына тәнді де бізге көлік қып берді. Аллах Тағала бізді жақсы көрген соншалықты біздің ақыретімізді ғана емес, осы дүниемізді ойластырып, формуласымен беріп қойған. Мысалы, жаңа көлік айттық. Көлігіміз сынса, оның кітапшасы бар. Тапшасын ашасың. Иә. Да, қай жер сынды деп қарайсың. Себебі соны жасаған завод болсын, жаңа инженерлер сол кітапшаны жазды. Ал енді сіз бен біздің тәнімізді жасаған Аллах Тағала бізге кітапша ретінде Құран берді. Инженерден артық біледі ғой дейсің. Әлбетте, Құран берді бізге. Иә. Біздің кітапшамыз міне. Мына айтқан біздің көлігіміздің, мына тәніміздің кітапшасы. Енді Құранға қарайтын болсақ, сол Құранды түсіндіретін пайғамбарлар жіберді. Пайғамбардың хадистері бар, жасаған амалдары бар. Мысалы, Иса алейхиссаламның өзінің бір мұғжизасы емдеу. Иә. Емшілік. Аса таяғы. Аса таяғы. Енді сүйікті пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям да одан ешқандай кемдігі жоқ. Ол кісінің мысалға жаңағы тұруы, су ішуі, тамақтануы, мекен етуі, даже мына отбасын құруды барлығы осы тәні денсаулыққа негізделген. Жаңағы бес нәрсенің кемей тұрып, бес нәрсенің қадірін біл дедім ғой. Жаңағы мысалға өлім кемей тұрып, өмірдің қадірін біл. Кәрі кемей тұрып, жастықтың қадірін біл. Ауру кемей тұрып, денсаулықтың қадірін біл. Қысылтаяң уақыт кемей тұрып, бос уақыттың қадірін біл. Сосын қандай еді бесіншісі кешіріңіз. Бәрін айтып шықтыңыз ғой? Жоқ, мен тек төртеуін ғана айттым. Бесіншісі байлықтың, кедейлік кемей тұрып. Кедейлік кемей байлықтың қадірін біл. Енді қараңыз, осы нәрсені қазір біз ауқымдап айта өтейін. Қараң, біздің пайғамбарымыз қалай үйретіп кетті, солай жасасақ проблема жоқ қой негізі. Біздің көлігімізде, тәнде. Тәнде. Біз, мысалға, жаңағы машинаның майын әрбір пробегінде ауыстырған секілді хижама жасап, қаныңызды жаңарттыңыз. Мысал ретінде айтып отырмын ғой, міндетті емес. Енді өзіңіз қарайсыз. Бірақ шақырамыз сізді хижамаға. Дәл сол секілді оған жаңағы су тамағы дейік, жаңағы бензині, тамақты мөлшерімен беру. Уақытылы. Ауызды, уақытылы. Мысалы, уақытылы тамақ жеу. Мысалға жаңағы, айтты ғой жаңағы, сендер тамақ жегенде, тамақ сендерді көтеретіндей қылып жегендер, сендер тамақты көтеретіндей емес. Емес деп пайғамбар салып қойды. Яғни біз қалай жейміз? Біз керісінше ол тамақты көтеріп жүреміз ғой. Ырс, ырс, ырс еткізді. Енді әлбетте осы артық ненің барлығы жаңа біздің көлігімізге зақым келтіріп отыр ғой. Яғни бұл нәрсеге не? Жаңағы ауру, ол ауру мұсылман адам үшін бәріміз білеміз, ол өлімнің әшін бір себепкері. Бірақ өлім бәрібір хақ. Ол дені сау адамда, дені сау емес адамда жас та кәрі де бәрібір өлім. Жазылған күн. Жазылған күн. Бірақ әңгіме мынада ғой. Міне сенің өмірің, сен осы туылғаннан бастап өлгенге дейін аман қаншалықты сапалы өмір сүресің. Бұл айтады, сен өмір сүріп жүрсің бе, әлде әшін былай
не алдым? Күнде өткөзүрсүн. Күнүңдө өткөзүрсүң ба? Калай болсо алай. Ал энди осы биз көзүмүздүн көлөгүмүздү канчалыкты сапалуу күтсек, сончалыкты ар бир саатыбыздын мааны болот да. Яны, кадимги медицина менен шыгыс медицинасы, мына жаңа сүннөт эми, бул бири-бирине кери кара эмес. Кери кара эмес. Себеби бирин толтурушу. Себеби ислам дини, ислам дининин эң алгачкы осы мына хадистер жинагында жаңагыдай ислам медицинасы деген багытка жинагы бар да, негизи жинагы. Сол эң алгачкы китептердин бири тарыхчылардын пайымдоосу Аль-Казим деген ғалым. Бул хижра боюнча 203, биздин кадир мына Григориан боюнча 811 жылы жазылган китеп. Бул канча убакыт бурун. Одан бери карай 853-те Андалуси деген ғалым, одан бери карай Багдади деген ғалым 1231 жылы. Одан бери қарай жаңа Ибн Синаң, Абу Наим, Асбахани деген секілді жаңа осылардың барлығы медицинаның негізін қалаған ғой. Яғни мына халифат дамыған кезде үлкен ғылыми еңбектер істелінген. Мысалы Ибн Синаның жаңағы канонында айтады, хижаманы күзде көктемде істетіңдер дейді. Енді осы хижамаға байланысты мен нақты сұрақтар қоямын, сіз қысқа мизамаратлы қысқа-қысқа жауап берсеңіз, өйткені біздің уақытымыз да таяп келе жатыр, көрермендердің сұрақтарына жауап беруіміз керек. Хижаманы қанша жастан бастап жасатқан абзал? Хижама адамның жеке ерекшелігіне байланысты жасалынады және белгілі бір жасқа емес, ондай емес. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям 40 жастан асқаннан кейін жасатқан деген сөз қаншалықты шындыққа жанасады? Иә, себебі біз хижаманың қай уақытта сүннет болғанын егер қарайтын болсақ, осы ертең 10-ына бізде миғраж түні. Миғраж түні бізге тек қана намаз парыз болған жоқ, хижама да сүннет болды. Себебі хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям көкке көтерілгенде періштелер: «О Мұхаммед, хижама жасат, үмбетіңе бұйыр» деген нәрсені айтты дейді. Бір нелерінде 2-3 хадистер келген негізі. Жаңағы Жәбірейіл алейхиссалам айтты деп келеді. Бұның барлығы жаңағы біздің пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның қасында бала кезінен хижрет жасағаннан бері жүрген, бұл Анас ибн Малик деген хадистен келген, сахабадан жеткен хадистер. Енді хижаманы қанша уақытта бір арасы жиілігі қанша болу керек? Жалпы хижама дені сау адамға Ибн Синаның айтуынша 6 айда бір мәрте дейді. 6 айда бір рет? Иә, 6 айда бір мәрте дейді. Жаңа күзде көктемде деген нәрсе бар. Енді қазіргі ғалымдар айтады да, ол Ибн Синаның уақытындағы адамның ішпек жемегі, қимылы, ауа райы бөлек еді дейді. Қазіргі ол ластануы жылдамырақ дейді. Сол себептен 3-4 ай деген пікірді айтып отыр. Қазір жылына 3 рет кемінде. Солай. Әр квартал сайын болса жылына 4 рет. Енді жаңағы айтып, ана мысал, машинаның мысалында, сіз егер машинаны басып айдайтын болсаңыз, майын жиі ауыстырасыз ғой. Сол секілді егер сіз еңбек қор болсаңыз, қанша көлемде қан алдыру керек хижама жасатқанда? Негізі ол қатты маңызды емес. Одан кейін 300-400 миллиграммнан артық болмау керек. Жарты литрден көп болмау керек. Жарты литрге жетпеу керек. Жетпеу керек. Енді қанша жерден, мысалы кейбіреулер жаңағы мына жерден алсаң мынандай точкаге пайдалы, мына жерден алсаң мынандай точкаге пайдалы, мынау бүйрекке, мынау жүрекке, мынау миға, мынау маңдайға, мынау өкшеге деп айтып жатады ғой. Осыған дәлелденген бе осының нүктелері? Әлбетте. Біз мына кітапта, егер де қарасаңыз, осы кітапта. Мен бұл кітаптан көрдім. Көрдіңіз, иә. Әр ауру кезінде әртүрлі. Оның алгоритмі әртүрлі. Себебі 200-ден астам нүкте болғанымен, иә, нүкте болғанымен оның гипертония кезінде басқаша, гипотония кезінде басқаша әртүрлі алынады. Мысалға, яғни аурудың түріне байланысты. Түріне байланысты. Бұл неге дейсіз ғой? Неге дейсіз? Мысалға, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мынандай хадис бар. Аллах тағала ауруды жаратты, оның емін де жаратты. Емін жаратты. Егер Алланың қалауымен ем болады, егер ауруға емі дөп түссе дейді. Осындағы дөп түссе деген әңгімені, ішің ауырбаса бас аурудың дәрісін ішкеннен пайда жоқ деген сөз ғой бұл. Сол секілді хижаманың да нүктелерін білу керек та, сіздің қай жеріңіз ауырып тұрды соған байланысты қойылу керек. Нүктелерін ол сіздер маман ретінде білесіздер. Әлбетте. Енді соңғы сұрағым, осы айтып жаңағы қысқа жауап бер дегеннен бастап қойылған 4 сұрақ бар. Осы 4 сұрақтың жауабын сіз қаншалықты өзіңіз тәртібін сақтайсыз? Өзіңіз жылына қанша рет жасатасыз? Өзімнің пікірімше 100% сақтауға тырысам. Өзіңіз яғни жылына кемінде 3 рет өзіңізден қан аласыз? Кейде одан да жиі болып кетеді. Себебі алыс сапарлар болып кетсе адамның зорығуына байланысты. Өз өзіңізден аласыз ба, аламайсыз ба?
мен шагирттерим бар, сол кісілерге дайындайды. Шагирттериңіз сіздің жағдайыңыз жасайды. Иә. Рахмет, Бижан Мырза, енді көрермендердің сұрағына біз назар салайық. Көрермендеріміз қандай сұрақтар жазып жатыр екен. Birinci soru, hijama jayında tildin astan aldıru joldar, ol kauptu me kanday kenges aytasız deyip. Tildin astan da hijama jayısta mı? Jalpa, ol negiz hijama emes. Onu vena fixa deydi, yani ol tamırdın kanı. Bu aytkan tildin astındağı kök tamırdın kanı. Ol bizdin Kazak dalatında burnundan barı, onu şertpe, kıyma degen atolar men. Jasaylasız bos? Jasaylasız. Bırak ol hijama emes. Ol hijama emes. Jaksa. İkinci sorağımız, selametsizler mi? Bağır men asqazan ауруына қара зерені қалай пайдаланған дұрыс? Жалпы, қара зере мынау ішкі нелерге, ағзаларға арналғанда емінде таңертең ашқарынға тамақтан бұрын 15-30 минут бұрын майын ішеді шай қатықпен. Содан кейін барып, егер қатты өзіне жаңа дәмі не болса, артынан суға бал араластырып ішсе болады, немесе балдың өзін жесе болады. Және кешке жақын тамақтан кейін 1,5-2 сағаттан кейін дәл сол секілді жарты шай қасықты қалдандырып болады. Қара зеренің сапалылығын, тазалығын қалай анықтаймыз? Енді бұл мынау кәдімгі мысалға біз жеп жүрген нанымыз бар ғой, оның дәл сол секілді оның бидайдың да сорттары болады да. Бидайдың да мысалы қара нан, анау, мынау деп бөліне береді ғой қазір. Маңдың. Дәл сол секілді бұл қара зеренің сорттары болады. Жақсысын, сапалысын қалай білеміз? Ақшасына қарады деп айта алмаймын. Бірақ менің ойымша осы сіздердің сертификат берген өзіміздің отандық өнімдерге жүгінсеңіз жаңылыспайсыз деп ойлаймын. Жалпы хижаманы айына қанша рет алу керек оны айттық. Қара зере хистальхин дейді, күніне қанша мезгіл ішсе болады, дозасы қандай дегенде, оны сол кісілердің өздеріне сұраған дұрыс болатын шығар. Қара зере ма, әлде не ма, хистальхин? Хистальхин дейді, екеуінде жазыпты. Хистальхин дей, жалпы қарапайым қатты бір нелер жоқ болса, 3 мезгілден 5 мезгілге дейін ішуге болады, егер капсула түрінде болатын болса. Яғни екі капсула. Бірақ өте майлы болып бауырға да әсер етпей. Жоқ, негізі ол майлы болғанда капсуланың ішінде несі болады? Ұнтағы ма? Ұнтағы. Кеттік, келесі сұрақ. Желкедегі горбқа хижама жасап, желкедегі горбтан айыққандар бар ма? Ондай ауру бар ма? Бұл жерде мынау құрметті бауырлар, бір нәрсені түсініңіздер да. Мысалға, сіздің денсаулығыңыз болса, 100% болса, 100% болса, тек соның 50% сіздің ішкен тамағыңызға байланысты. Тікелей қалай тамақтанасыз? Халал ма, дұрыс тамақтану ма деген сияқты. Қалған 20% сіздің геніңізге байланысты. Қалған 20% сіздің өмір сүру салтыңызды, соңғы 10% ғана бұл медицинаға байланысты. Жақсы. Горб. Горб баз. Енді бұл горб тек қана хижаманы хижама оған жақсы әсер етеді. Одан бөлекте жаттығулар істеу керек, оған тамақты реттеу керек деген сияқты. Оның бәрін істемей мына нәрседен тек қана хижамамен құтылып кетемін деген сөз жоқ. Олай болса кез келген медицинада солай. Мысалы біздің ежелгі дәрігерлер оның алдына келген пациентке мынандай үш нәрсе айтатын болғанда, мына жерде біз үшеуміз дейді. Сіз бар, мен бар және сіздің ауруыңыз бар дейді. Егер сіз менімен бірге болсаңыз, біз екеу болып біреуді жегеміз дейді. Ауру теңе. Иә, ал егер сіз ауруыңызбен бірге болсаңыз, мен жалғыз өзім ештеңе істемеймін, онда бара беріңіз дейді. Жақсы. Хижама жасатуға ең бірінші рет, алғаш рет барған адам шашын алдырып жасатады ма, және де қай жерден бастаған дұрыс, бастан ба, арқадан ба? Жалпы негізі біз әр қашанда сүннет нүктелерден бастаймыз. Қай нүктелер ол? Бұл мына жауырының ортасында 1,25 деген нүктелерден, 20-21 сол негізгі нүктелерден басталынады, содан кейін барып қанның шыққанына қарай және ана адамның қандай мәселемен келді соған байланысты кетеді. Ал енді шашқа байланысты қазіргі соңғы технологиялар бойынша арнайы өзінің растворы болады, шаштың шашқа жағылып алынады. Яғни шаштың алудың қажеті жоқ. Шашты тықырлап алмай-ақ жасауға болады. Әйел адам табиғи жолмен тазарады дейді, оларға керек емес деп жатады. Ол қаншалық дұрыс? Енді
қате пікір, себебі ол жерде тек қана жатырдың ғана ғой тазаратын. Ал енді бүкіл ағзасы одан не алмайды, тазармайды. Тазармайды. Иә. Қазір маңдайды жарып хижама жасап жүрген видеолар таралып жатыр. Дұрысы қалай? Ол да хижама емес та, ол да жаңағы айтып кеткен сияқты тілдің астынан секілді, маңдайдың тамырынан алынады. Яғни ол үшін нәрселерді буындырады да, мына ағзадағы қандар басқа келеді, бірақ артқа қарай қайтпайды. Сол себепті мен жерде тамырыңыз адырайды, сол кезде соны қиып жібереді. Рахмет, келіп студиямызға келіп сұрақтарымызға түшім жауап бергеніңізге, ойыңызды жеткізе алдыңыз деп ойлаймыз. Көрермендерімізге қысқаша тілегіңіз болса, бағдарламаны аяқтаймыз. Алла разы болсын баршаңызға. Ең бастысы біздің адабымыз айтқан ғой. Ауру астан, тау қарындастан деген. Сондықтан ішіп жүрген астарыңыздың адал болғанын және де оның қалай жеудің сүннетке сай болуын баса көңіл бөлсеңіздер деген ойдамыз және де өздеріңізді хижама жасатып тұруға шақырамыз. Рахмет, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге болған бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Әл-Хиджама орталығының Әл-Хиджама кітабының авторы осы біздің отандық маманымыз бұл Бижан Мұратұлы. Бижан бауырымыздың орталығына барыңыздар, хиджаманы жасатыңыздар, кітабын оқыңыздар деп сіздерге айтқымыз келеді. Бәке Алла жасап жүрген игістеріңізге береке берсін. Жұмыстарыңызға өркендеу тілейміз. Алла баршамызды жақсы күнде жолықтырсын, адалдықтың ақтуы желбірей берсін дейміз. Әмин.